Енді осы және өзгеде ақпараттар алдағы минуттарда толығырақ. Елдің ең басты құжатына өзгерістер енеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ол үшін жалпы халықтық референдум өткізу туралы ұсыныс айтты. Бүгінде бұл ұсыныс ел ішінде қызу талқыланып жатыр. Сарапшылар сөзінше референдум қоғамды демократияландыруға бағытталған бастама. Соңғы рет 1995 жылы референдум өтіп, қазіргі қолданыстағы конституция бекітілді, енді міне араға 27 жыл салып, өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп отыр. Бұл үшін арнайы жұмыс тобы құрылды, оның құрамында белгілі заңгер ғалымдар, адам құқықтары жөніндегі уәкіл, парламент және мемлекеттік органдардың өкілдері бар. Олар конституцияның 33 бабына қажетті түзету әзірлеген. Бұл конституцияның 1/3 бөлігі, ал оны бекіту жалпы халықтың референдум арқылы шешіледі. Халықтың күткеніндей өзгерістер енгізілетін болса, онда халық бұны қабылдайды және демократияға қарсы бағытталған үлкен қадам деп есептейді. Халық өте белсенді болады, өйткені халықтың мүддесіне өте сәйкес келіп тұрған референдум, мен бір ойламаймын, бір бөтен бір не қабылданады деп. Қабылданады, өзгерістердің барлығы енгізіледі. Сондай-ақ президент бұл өзгерістерді екінші республика деп атауға болады. Жаңа Қазақстан әр азаматқа бірдей мүмкіндік беретін әділ әрі дамыған мемлекет болады деп атап өтті. Бұл ретте президент жаңа Қазақстан құру үшін жік-жікке бөлінбей, елге бірлік пен татулық қажет екендігін баса айтты.